біздің көктуымызда тұрған қыран қазақтың рухы, қазақтың бар болмыс бітімі деп айтуға болады. Осы ұлттық құндылықтарымызды ұлықтай білсек, ұрпақтың санасына сіңіре білсек, бұл қазіргі біз үшін өте үлкен бақыт деп ойлаймын. Бағдат Мүптекеқызы, журналист, этнограф, Қыран Федерациясының атқарушы директоры, Жалайыр Шора Бүркішілер мектебінің бас директоры, Қазақстан Республикасының құрметті спорт қайраткері, Еңбекші Қазақ ауданының құрметті азаматы, Қазақ құсбегілері Қыран Бүркіт кітап альбомдарын құрастырған. Адамзат қателігі. Біздің ең бірінші қателігіміз мына экологиялық қателік. Мына өйткені бүкіл қазір мына дүние жүзінде мына мұздықтардың еруі, қазіргі мына табиғаттың ластануы, сосын тек қана осы табиғат емес, мен ойлаймын адамның да экологиясы қазір бұзылды. Баяғы адамдардың ескіден келе жатқан жақсы қасиеттерінің барлығы қазір жойылып, әлемдік бір өркениетке дейміз, бір асығу, аптығу жаңағы осы бар нәрседен құр қалғандай адамдар бірін-бірі қарасаңыз табиғатта осы бірінен кейін бірі мысалы жаңағы қуып сондай жаңағы сондай бір асығыстық дүниеде сондықтан қазір қарасақ сол экологияның бұзылған салдарынан қазір адамдардың да өмір сүру жаңағы ортасы бұзылды, өмір сүру жаңағы тәртібі бұзылды. Осындай бір үлкен апат қазір әлемді жайлап тұр. Баяғыда обал болады деген сөз бар еді қазақта. Мысалы, жаңағы көк шөпті жылуға болмайды, жаңағы көктей соласың. Мысалы, жаңағы сол жан жануарлардың баласына тиісуге болмайды, кейін ұрпақсыз қаласың деп жаңағы осы аң аулағанда да осының барлығына жаңағы сабырлықпен өте жаңағы мұқият жаңағы обал сауабына қараушы еді. Ондай жоқ қой қазір, былай қарасаңыз мысалы қолдарында керемет қазіргі заманға лайық қару жарақпен қаруланған жаңағы аңшылар пайда болды. Мысалы мынау интернет дейді әлемдік осы мынау әлеуметтік желі арқылы неше түрлі жаңағы видеоларды барлығын халық көреді, сосын бұларда мынау аяушылық деген жаңағы адамда сезім жоқ, жойылып бара жатыр міне. Сондықтан да қазір қырып жою осы бұл сол үлкен апатқа алып келе жатыр шындығында міне. Сол өйткені мысалы мынау анау Шыңғыс Айтматовтың баяғыда Мұхтар Шахановпен жазылған анау құз басындағы аңшының зары деген кітабын бәріміз оқыдық қой мысалы міне. Сонда мынау ашкөздік адамның ол кісі сол ерте сол кезде жазған міне. Ал қарасаңыз ол ешқашан әлі жаңағы маңыздылығын жойған жоқ. Адамдардың ашкөзділігі, мынау табиғатқа деген, қоғамға деген, жалпы адамның барлық құндылықтарға деген ашкөздігі бұл қазір адамзаттың жаңағы үлкен апаттың алдына апаратын үлкен бір жаңағы сол экологиялық апат деп қасірет деп айтуға болады шындығында. Халық өзінің барлық тамағын, азығын далада тауып жейтін, даланың еркесі мысалы даланың көркі осы арыстандарды жаңағы хайуанаттарды циркке әкеліп үйретіп жаңағы сайқы мазақ жасау мен үшін мысалы өте қателік бұның өзі. Оны сол табиғатта біздің осы экологиямыздың мысалы сақшылары ғой, солар қорғандары былай алып қарасаңыз. Соны дала табиғатында далада көрген өте жақсы да мысалы жаңағы кейде теледидардан көресің мысалы керемет мына ілбістерді мысалы жолбарыстарды жаңағы өзінің тірі табиғатта жүргені мысалы қызығып соған қарай бергің келеді да жақсы. Мысалы өзінің бүкіл табиғатын сақтап жаңағы айналасында өзінің ұрпағын сақтап жаңағы жайылып жүрген жері бір басқа да, ал енді оны жаңағы маймыл сияқты тура соның қалпына келтіріп халықтың алдына көрсету мысалы маған жат нәрсе. Шынында да мына табиғи парктерді не үшін жасақтаймыз мысалы? Табиғи парктер өзінің мысалы табиғи болмыс бітімін, табиғи дүниесін сақтау керек. Мысалы жаңағы аңдар, жабай аңдар сол жерде жүру керек. Біздің ұрпағымыз соны көріп, біздің табиғатымыз қандай бай, біздің табиғатта елдер жоқ жануарлар өседі деп сонымен мақтанып жүру керек.
Оған жаңағы тиісіп, оны аяусыз қырып жойып жаңағындай. Осы аңшылар бар, мысалы, жаңағы сол аңдарды аяусыз қырып жоятын. Солардың, мысалы, бір терісінде іс кәсір жатқаны жоқ. Мысалы, біз ана кейде, мына қансонар аңшылар қауымдастығымен кейде ана бірігіп бір рейдтерге кейде бір шығамыз, бір жай көргенде. Қарасаңыз, мысалы, біздің қанша таудың мына арқарлары, біздің таудың еркелері, мысалы, солардың ана кейде мүйізін кесіп алып кетеді, еті далада, мысалы, шыбын үймелеп қараусыз жатады. Ал енді біздің ата-бабаларымыз кезінде соларды өсімін молайтып, сақтап отырып, өзіне азық ретінде пайдаланған ғой, мысалы. Буаз аңдарға тиіспеген, мысалы, жаңа аңдардың мына төліне тиіспеген, мысалы. Оларды қай уақытта аулау керек екенін, олар үйірге түскенде тиіспейді, мысалы. Тура сондай барлық табиғаттың тепе-теңдігін сақтап отырған ғой. Сол кезде қарасаңыз, мысалы, сауатсыз халық дейді, оқымаған халық дейді, мысалы да, халықтардың бәрі жабайы кезінің өзінде табиғатты жаңа тепе-теңдігін сақтап отырған. Ал қазір сол сақталып отыр ма? Сақталып отырған жоқ міне. Осы да бір адамзаттың жалпы ойланатын дүниесі. Сол үшін де жаңағы мына табиғи парктерді көбейту керек. Сол жерлерге, мысалы, адамның сол жерге қол жетімділігін жаңағы апару керек. Адамдарға тірі табиғатты сырттан тамашалатып көрсетіп, оның жаңағы керемет қажайып дүние екендігін, мысалы, бала жастан бастап көрсету керек. Білім, ғылым осы кенже қалды. Біздің бірінші қателігіміз. Соның салдарынан қазір біздің жаңа қоғамда осы жақсы жеткен жетістігіміз, осы тәуелсіздігімізді ары қарай жеделдетіп алып кететін біздің қазір жеткілікті сондай мамандарымыз жоқ. Ұлттық құндылықтарымыз жойылды. Өйткені біздің сонау сан ғасырлар бойы жалғасқан, бабадан балаға жалғасып келе жатқан ұлттық құндылықтарымыз жарамсыз болып қалды. Біз деген өркениетке ұмтыламыз дедік, батысқа қарадық. Сол жаққа қарап, жаңағы барлық ұлттық құндылықтарымызды жиып тастап, сол жаңағы біреудің қаңсығына келіп, өзімізге таңсық жасайтын сондай халге жеттік. Міне, бұл ұлттың ең бірінші қателігі. Біздің осы кезінде шығыста, осы бізде, түркілерде керемет биік болған мәдениетіміз, мысалы, ол аяқ асты болып қалды. Мысалы, біз сол жаңағы шетелдің арзан қол дүниелеріне қызыққан сияқты, сол барлық мына ұлттық құндылықтарын өзімізге алып келіп таңдық. Бір табақтан ас ішпейтін уақытқа келдік, мысалы. Бір тамақтан жаңағы ас ішпейтін, баласының ішкен, әкесінің ішкен ыдысынан баласы тамақ ішпейтін халге жеттік, мысалы. Бұл деген біздің қазақтың ең тазалығы еді. Қазақтың жаңағы ұрпағына берген сый-сияпат еді. Бұл нағыз мықты құндылық еді. Біз осыдан ажырап қалдық, мысалы. Біз бәрімізде кезінде біздің ата-бабамызда сол жаңағы ең бір жақсы киімді ауыл болып біреуде болса, келесі ауылға тойға барғанда киіп барады. Мысалы, одан жиіркенбейтін. Осы үйдің бір әдемі асы болса, бүкіл ауыл қызығып отыратын. Шіркінай Бәленбайдың үйінде келіні, сол үйдің әйелі жақсы ас пісіретін еді. Деп, сол үйге тамаққа келуге, сол үйдің асын ішуге, үлкен қарттың, жаңағы қариялардың сарқытын ішуге ұмтылатын едік. Мысалы, сол дәстүрімізден ажырап қалдық. Ұлттық құндылығымыздың ең бірі сол. Біз бабамыздан, жетінші бабамыздан, алтыншы бабамыздан қалған солардың ескі киімін, біз мына баласы жоқ, жаңағы перзент сүйе алмай жүрген ұрпаққа шетінен кішкентай қып кесіп беріп, осы ертең перзент сүйсін деп, мысалы, сондай дәстүрді ұстаған халық едік. Мысалы, біздің әкеміз енді 5 жасынан, мысалы, Құран оқыды, өмір бойы 85 жыл, өмір сүрді 80 жыл бір күн намазын қаза қылмаған адам еді, мысалы. Бірақ ол кісі сондай білімге, ғылымға құштар болды, бәрімізді оқытты, мысалы, сондай жаңағы діни сауаты болса да. Бәріміз шама-шарқымызша елімізге қызмет етуге тырыстық, бізді соған үндеді, мысалы. Сол кісінің енді жаңағы ұрпағы көп,
Содан кейін бәрі осындай оқыған ғылымға, білімге жақын адам ғой деп, мысалы, біздің бір көршімізде 7-8 жыл баласы болмай жүрген, мысалы. Сонда біздің әкеміз қайтыс болған кезде, мысалы, ешқандай ұяттығы жоқ, мысалы, сол кісінің жағы іш киімін ырым қылып алып кетіпті. Көрші жағы бір апамыз. Кейін сол кісілердің, мысалы, сол жағы бала болмай жүрген үйінде 7-8 баласы болып, сосын ол кісі жаңағы ауырып қайтыс болайын деп жатқан кезде, ішінде мен бармын, мені шешемді шақырып, сонда менің ол дүниеге қарыз болып кетпесін. Менің мойнымдағы қарызым еді. Осыны мен шындықты айтайын сіздерге. Деп бізге жаңағы ат шапан айыбымыз деп сол кісі бақилық болып бара жатып, мысалы. Сондай бір әңгімесін айтып, жаңағы кісі арылып, жаңағы менің шешемнен бізден кешірім сұрап, жаңағы мен сонда сондай керемет толқыдым, мысалы. Біздің ол мүмкін сол кісінің өзінің наным сенімі шығар. Бірақ сонда біз жаңағы үлкенді қадірлеп, осы ауылдың үлкені еді, осы бір ауызы дуалы үлкен кісі еді деп тоқтаушы едік қой. Шешендік өнері бар, мақал мәтелсіз сөз сөйлемейтін халықтың ұрпағы едік, мысалы. Соның барлық сол құндылығымыздан айырылып қалдық. Мысалы, сол ұлттық құндылығымыздан айырылып қалдық, мысалы. Сол ұлттық құндылығымыздан айырылып қалдық. Мысалы, қазір ауыл неге азып тозып кетті? Өткені ауылдың үлкені жоқ қазір, мысалы. Кезінде ауылдың ақсақалы қайда көшіп бір жатырсың? Мына ауыл ертең қаңырап бос қалмай ма? Сосынген сол жерде біздің атамыз жатқан жер еді, біздің әкеміз жатқан жер еді. Сол кісінің мүрдесін біз қалай тастап кетеміз? Осы жерде біздің балалық шағымыз өтіп еді деп, қалай болғанда да бір үйдің бір 7-8 баласы болса, сол қара шаңырақта отырған баланы сол жерге тастап кетеді, мысалы. Қазір қара шаңырақта бала қалды ма? Қара шаңырақта бала қалған жоқ қазір. Ұрпақ жоқ қара шаңырақ, соны қазір иесін сол жерде құрметтеп, мынау біздің ата-бабамыздан қалған қара шаңырақ еді деп ұстап отыратын ұрпақ қалған жоқ. Бұл сол жаңағы біздің бабадан қалған сол ұлттық тәрбиемізді, ұлттық құндылығымызды жоғалтып алдық. Міне, ең бірінші біздің қасіретіміз осы. Міне, мына табиғатпен етене өзіміздің арақатынасымыз қазір бұзылған сияқты. Өйткені осы Жетісудың жеті өзені дейміз, осы Жетісу кермет кезінде жайқалған көк шалғын, осы жеті өзені жеті жағынан ағып, осы бір байлықтың көзі сияқты еді. Қазір қалсаңыздар, сол өзеннің өзі қазір арықтың деңгейіне түсіп қалды, мысалы. Сол сияқты баяғыда шешендік өнері дамып, тек қана мақал мәтелмен сөйлейтін қазақтың қазір сол сөз қоры азайып, тек келді кетті барды деген сияқты жаңағы жеңіл нұсқада сондай бір сөз саптау қабілеті қазір нашарлады. Мына қазақтың ең бойына біткен қасиеті бұл еркіндігі ғой. Еркіндігі бұл сөз өнері арқасында. Бұл айтады ғой, мына бабаларымыздың қазақтың жаңағы даналығы бұл қарттарынан қалған. Жаңағы қарттарымыздан қалған сол қасиет сөздерден қалып еді. Осыдан біз қағылдық қазір. Жоқ қазір. Жаңа отырақ, тұрақ, барып кел, отырып кел деген жаңа сол айтқан қысқа сөздермен ғана тоқтайтын болдық, мысалы. Осы кеңес кезінде, осы соңғы бір ғасырда біздің тағы бір ұлттық құндылығымыз осы мына саятшылық, сал-серілік дәстүріміз. Ақсүйек өнерімізден айырылдық. Мына саятшылығымыз кезінде енді бұл күнкөріс қамы болды ғой. Мысалы, жаңағы тор құрып, ор қазып, жаңағындай үлкен аңдарды аулап кезінде, мылтық жоқ кезінде, жаңағы қарудың дамымаған кезінде солай өмір сүрді. Ал енді кейін бұл дами келе, жаңағы азық-түліктің барлығы табылып, адам өзінің тұрмыс-тіршілігі түзелгеннен кейін бұл жаңағы сал-серілік ақсүйек өнерге айналды. Өйткені қараңыз, біздің табиғатымызда, арғы тарихымызда қарасақ, мысалы, хандарымыз бен билеріміздің бәрінің айналасында, мысалы, қыран құстары, сөзінен айналасында ақылды төбеттері, маң төбеттері. Содан кейін жүйрік тазылар болған. Абайдың соңында оқыған соңдарда бір күші қадамға деген бір өлеңінің өзі біздің қазақтың қазіргі тұрмыс-тіршілігінде ешқандай өңін өзгерткен жоқ. Бірақ сол саятшылықты біз Абайдың деңгейінде жеткіздік пе? Біз соның деңгейіне көтеріп жүрміз ба?
Міне 100 жылда осы бір ғасырда біз оны ұмытып кеттік қой. Міне тек қана біздің соңғы серіміз Сәкен Сейфуллин атылып бара жатқан сол 37 жылдың өзінде ең осы Алматының ортасында өзінің жер үйінде жаңағы қыран ұстап отырған екен мысалы. Сонда жұмыстан өзі шаршап келген кезде жаңағы қыранын сипап жаңағы соның қасында отырып барлық өзінің жан дүниесін сол жаңағы қыранмен байланыстырып отырады екен. Ал енді кезіндегі сол Сәкеннен әрі жаяу мұса, біздің мысалы ақан серіміз, балуан шолақтарымыз, біздің біржан салдарымыздың сал серілік құрған заманы қайда қалды. Қазір сол ұлтты құндылығымызды жоғалтып алдық мысалы. Мына заман өркендеген кезде сол сал серілік, сол дәстүрімізді жоғалтып алдық міне. Соны еске түсіру мақсатында біз енді міне соңында 30 жыл болды менің осы мына бүркішілік мектепті осы Алматы облысында бірінші құрып жаңа ақсақалдарменен кейін мына федерация құрдық бірінші мына қыран деген мына Нұрлан Өнербаймен әнші өзіміздің мына мемлекет қоғам қайраткері мысалы осы көп көмектесті бізге шынында да жоғалып бара жатқан дүниені қайта тірілтуге сол кезде көп көмегі тиді мысалы енді мына күні кеше ғана осы міне Алматы облысында тағы да тұңғыш рет мына қыран саятшылық жаңағы аңшылық ұлттық аңшылық орталығын құрдық мысалы біздің сол мақсатымыз да сол мысалы мына қыран құстың бойында қазақтың барлық қасиеті бар ғой мысалы қыранды біздің көк туымызда бекер тұрған жоқ мысалы міне күнге қарап тек қана тіке ұшатын біздің қыран ғана ғой ешнәрсені тайсалмайтын күнге қарсы ұшатын қыран ғана бұның қайсарлығы бұның жаңағы жемтік жемейтіні, қалған жемтікті жемейтіні, өзінің еңбегімен барлық нәрсені табатына, бұл біздің қазақтың бойындағы бар қасиет қой. Бірақ біз оны жоғалтып алдық қой. Міне. Қазір кез келген бір қазақтың баласынан сол қыранның қасиетін көресіз бе? Көре алмайсыз. Мысалы ана отанына қызмет ететін осы армияға бара жатқан балалардың қазір 70-80% жарамайды дейді. Өйткені әлсіз ұрпағымыз мысалы ұрпақ әлсіз ұрпақтан қандай отан қорғаушы шығады қазір мысалы біз осыған үйретуіміз керек мына қыранның біз қасиетін көтеруіміз керек бұл неге біздің туымызда тұр біз сол туға жай қараймыз да жарайды бүркіт тұр екен ғой дейміз бірақ оны жас ұрпақ біле ме жас ұрпақ тұрмақ қазір біздің жасы есейген менің жасымдағы кісілердің өзі бүркітпен қаршығаны бүркітпен ителгіні бүркітпен ақсұңқарды ажырата алмайды қайсысы үлкен қайсысы кіші екенін білмейді оның мына ұшу қабілеті оның мына азықтануы жалпы оны қолға үйретудегі тәлім тәрбиесін білмейді мысалы осы біздің ұлттың үлкен бір қателігі ол үшін мен ылғи да айтамын мына біздің қыранның бізде жаңағы статус ерекше статус беру керек бұған ерекше мәртебе беру керек сонда біз мына мектеп жасынан бастап бізге балаларға осы мына қыранның қасиеті жөнінде біздің мына қыранның ерекшелігі жөнінде мектепке арнайы сабақ беруіміз керек біз мына екі жыл мен қатарынан осы Евразия университетіне мен бір лекция оқуға барып жүрдім Астанаға сол кезде ана лекцияда ұйықтап жатады балалар жаңағы біздің философтарымыздың енді көңілдеріне келмесін сондай сабақтан кейін сонда біз апарып ана телевизорды қойып теледидардан қыранның шаңқылдаған үнін естітіп жаңағы қойып сонан барлығы бастарын көтеріп алады да мысалы бәрі оның қанында бар мына қыранның жаңағы сондай бір биіктік бір рухы сосын кейін мен айтамын ғой сендер мына әрқайсың бір бір қырансың жаңағы мына біздің қыран жігіттер партада ұйықтап жатыр сендер мына қараңдаршы мына біздің көгімізде еркіндік қыран деген самғап жүр міне сендердің бойларыңда осындай қасиет болу керек мысалы сонда ана біразіңе қарасаңыз жаңағы қызу әңгіме басталғанда барлығы жаңағы көздерінен от шашып сол балалар былай қарасаң өзінің қыран екенін мынау қазақтың рухы биік мықты халықтың ұрпағы екенін жаңағы түйсінеді жаңағы біздің қазақтың жігіттері намысты
Бай қарасаңыз, дене бітімінде тұлғасы да ерекше жігіттер бар, бірақ өте аз. Өте аз деп айтуыма болады. Біздің ұлтымыздың бір қателігі осы. Біз кішкентайымыздан баланы жаңа бесіктен тәрбиелегенде, неге мысалы баяғыда балалардың бесігіне үкінің жаңағы не мамығын байлап қояды да, қыранның тұяғын байлап қояды. Мына бүркіттің. Ойлаңыз, біздің бесігімізде сол тұратын кезінде. Сосын біздің мына бүркіттің бір тал жаңағы жүнін жерге тастамайтын. Бұл енді көктемде түлейді ғой бүркіттің. Сонда жаңағы ауылдың әйелдері кезінде сол ана бүркіттің бір тал жаңағы қауырсынына сол кезде таласады екен. Өйткені ол кездер ойлаңыз, мына айтады ғой, өзінің іргесіне құс саңғымаған екен мына үйде, береке жоқ, бірлік жоқ мына үйде деп. Өйткені қыранның жаңағы тілеуі жақсы дейді ғой. Мысалы, 10 баласы бар, 10 мың қойы бар, 10 мың жылқысы бар үйге бітсем екен дейді екен қыран. Міне, сол жаңағы сондай қасиет үшін қазақ оны өзінің босағасынан жаңағы ажыратпаған. Ал қазір мысалы қарасаңыз, бізден қырғыздар озып кетті. Кезінде қайта біздің қазақтар, қырғыздарды әжуалаған, босағасына құс саңғырмаған, маңқа қырғыз деп. Ал қазір қазақтар айтады, босағасында бір бүркіті жоқ, маңқа қырғыз, жаман қазақ деп, мысалы. Өйткені біз қазір сол болмыстан ажырап қалдық. Қырғыздарда біздің мысалы қазақтарға қарағанда көшілігер. Бұлар аз халық болатын болса да, бұлардың рухы неге мықты? Ойлаңыз. Бұлардың қырғыздардың қазір оның бірінде қолында қыран құс бар. Сосын бізде мысалы Азияның чемпионатына келді қырғыздар қыраңыз. Өзінің дауылпазымен, жаңа мен қырғызбын, мен жаңа өр халықпын, мен таудың халқымын деген бір керемет биік рух бар. Біреуінің қолында қаршыға, біреуінің қолында ителгі, бір қырғыздың қолында бүркіт. Қараңызшы, жаңа дауылпаздарын жаңа ойнап, өздерінің ұлттық аспаптарын ойнап келет біздің жаңағы. Өзінің командасымен. А бізде қазақтарда не бір 40-50 бүркітіміз бар. Біз деген соларды қарсы алып тұрамыз, жаңа қолымызды соғып. А біздің қазақ қайта, біз қайда дауылпазымызды дауылдатып, домбырамызды күйге келтіріп, жаңа біз 40-30 командамен біз шығуымыз керек қой міне. Біздің рухымыз төмен түсіп кеткен біздің. Ол рухты көтеру үшін мына қыранның рухын көтеру керек. Мына біздің туда тұрған бұған ерекше статус беруіміз керек. Қыранның барлық қасиетін қазаққа үйрету керек. Мына мектептің қабырғасынан, ана балабақшаның қабырғасынан сен мына қырансың деп үйрету керек. Оның мына бір тал жүні жерге жатпаған, бір қауырсыны. Қыранның қауырсынынан баяғыда бізге қаламүш жасаған ғой. Аз қазір қаламүш жасап жүрген қазақты көрдіңіз ба? Оның жүнінің бәрі шашылып дала жатыр қазір. Әне. Қазір мектептерді оқытамыз. Мектептерді оқытатын барлық пәннен оқу құралы бар. Көрнекі құралдар дейміз. Көрнекі құрал бір бүркітті мектептен таппайсың. Мысалы, қазір ұлттық спорт мектептерінде біздің мына саят жаңағы бөлімшелері бар, бөлімдері. Ал енді біздің жалғыз осы қырандарды баптайтын бір бапкерлерді оқытатын жоғарғы оқу орны қазақтың туризм спорт академиясындағы ұлттық спорт кафедрасы жабылып қалды биыл. Міне, бұл деген қазақ үшін масқара. Өте масқара жағдай. Қаншама жылдар бойы осы бәленбай 75 жылдық тарихы бар деп мақтанамыз мысалы. Соның ұлттық спорт кафедрасының ашылғанына да онша көп болған жоқ. Осы оны қазір мына шығыс жекпе-жегі, тайквондо осыларға қосып жіберді. Біздің мына көкпаршылардың үйрететін, осы саятшылықты үйрететін тоғызқұмалақ, мысалы қазақтың ұлттық спортына бөлінген кафедраны қазір қосып жіберді. Өйткені оптимизация, сосын мына мұғалімдердің жалақысын көтеру керек дейді. Айналайын, басқа мына доп тепкендердің жалақысы қаншама, қаншама футбол командалары бар. Мысалы соларды қысқартпай барлық нәрсеге сай қазақтың ұлттық дүниесіне келеді ғой. Міне, ұят қой бұл деген масқара.
ұлттық спортқа жаны ашыған адам. Мысалы, жылда осы туризм спорт академиясы болсын, мысалы, басқа облыстарда бар дене тәрбиесі пәнін оқытатын. Соларға ауылдан келген осы ұлттық спортпен айналысып жүрген балаларға жеңілдік жасалу керек қой. Міне. Біз қалай өркендетеміз, ертең қалай біз ұлт боламыз. Егер біз ұлттық спортымызға бүгін балта шабатын болсақ, біз оған осы спорттың айналасында жүрген адамдарға қамқорлық жасамасақ. Мысалы, қазір сол мына туда тұрған біздің қырандарымыз көтеріп жүрген біздің бүркішілеріміздің жағдайын қараңызшы. Олар еш жерден жалақы алмайды. Жаңағы бір жетіде бүркітіңіз бір қой жейді, былай алып қарағанда. Ойлаңыз, ана баласының аузынан жырып, ағайынның аузынан жырып, сол бүркітті тамақтандырады. Мысалы, солардың тамағына қазір ақша тауып бере алмай отыр. Мысалы. Ол әсіресе жаздың күні керемет мына түлекте отырғанда көп ет жеу керек. Ол жаңағы қыстай аңға барған, жаңағы жұлынған өзінің ескі жүндерінің бәрін тастау керек. Мысалы, қауырсындарын. Сол кезде бұл көп ет жейді. Жаздың күні оған ет жоқ. Ал енді қыстың күні жарайды, бұл аңға шығады. Өзі қоян алады, түлкі алады, жарайды. Өз тамағын өзі жауып жейді, тауып жейді. Ал енді сол біздің бүкіл республика бойынша біз жүзге жетпейтін біздің құсбегілеріміз бар. Оның барлығы енді мына Шығыс Қазақстанда көбі. Мына Моңғолиядан, Қытайдан келген біздің қандастарымыз өзіміздің. Алматы облысында ең көбі. Мысалы, ең көбі дейміз, қазір азайып кетті. Өткені біздің мына Нұра ауылында сол 90 жылдардың өзінде 20 шақты құсбегі болған. Қазір сол ауылдың сол құсбегілердің бір баласын таппайсыз. Бір екеуі ғана бар. Мысалы, неге кетіп қалды ол? Арқа жайлы болса, арқа рауып несі бар дейді ғой қазағымыз. Егер ол жерде сондай жағдай жасалатын болса, онда ол ауылда неге кетеді? Ата бабасының сол дәстүрін жалғастырмай ма? Осындай қамқорлықтар жоқ. Ал сол анау Мәмбетовтердің мысалы, мынау Көдековтердің ұрпақтары жаңағы. Сонау Қытайдан аталарымыз сол кезде анау Тоқтасын деген атамыз бүркіт алып келген. Сол кісінің ұрпақтары айналысып жүрген мысалы ана. Ана Сейтжан ағамыз марқұм Көдеков. Соның балалары қазір айналысып жүр мысалы ана. Әйтеуір немере шөберелерінде сол жалғастырып жүрген балалар. Солар қазір оқуға түсе алмай жүр. Мысалы, алдыңғы жылы барып мысалы ана Көкшетауда чемпионатта машина ұтып келді. Былтыр осы жерде бірінші орын алды сол балалар. Солар оқи алмай жүр. Өйткені ауылдан келеді, олардың жаңағына балдары жетпейді. Оларға ешқандай жеңілдік жоқ. Сондай санаулы-санаулы, мысалы федерацияның атынан, қауымдастықтың атынан, біздер мысалы мына бала оқуға түсуге лайық деп, мысалы біз ұсыныс беретін болсақ, сол балаларды оқытсақ, мысалы қандай жақсы болар еді. Кезінде мен мынау KSL компаниясы бізге кішкене бір жәрдемшілік танытып, көмектескен кездері мен осы бір-екі бүркітшінің балаларын оқыттым. Қазір енді солар сол сабақ беріп жүр мектепте, мысалы. Ал енді қазір ондай демеушіліктер жоқ қой. Мына ұлттық құндылығымызға, осы ұлттық спортқа жанашыр біздің азаматтарымыз жоқ. Соған жаңағы жанашырлық танытқанның орнына жаңағы казино, біздің жан жаққа жаңағы алғы вертолеттен барып ана жақта дайындаңдарды атып келуге бар. Міне, осыны қалай біз рухы бар, ұлттық рухы бар азаматтар деп айтамыз мысалы. Жанкештілікпен мысалы мен осы 30 жыл болды. Жанкештілікпен ана ағайынға барып, мына ағайынға көрінген есікті жаңағы ашып жүріп өткізіп келе жатырмыз жарыстарды мысалы. Енді 2014 жылы мына Бекболат Тілеухан бауырымыз енді мына ұлттық спорт түрлері қауымдастығын басқарып жүр ғой. Біраз кішкене шаруалар жасады, бірақ ол әлі жеткіліксіз. Енді білмеймін, оған Бекболаттың шамасы келмей жүр ма, әлде жалғыз болғаннан кейін жалғыздың үні шықпай жатыр ма. Мысалы осыған жанашырлық аз. Ал енді Нұрланның да қолында қызметі жағдай бар кезде көмектесті. Қазір енді ол да жұмыссыз ғой. Енді ол қалай көмек, одан біз қалай көмек сұраймыз мысалы. Жылда мына календарлық күнтізбеге енгізілген Алматы облысында, мына неде Атырауда бір 7-8 облыста кейде өтеді, оларда кейде өтпейді. Өткен оның қасында басы-қасында айғайлап жүруің керек, баруың керек. Кезінде болған да ауылдың әкімдері мына қолдарыңа бәле болды ғой, қара қарғыларыңды көтеріп алып. Анау таудың тасын тазалаймыз, ауылда елдерді жинаймыз деп. Міне, ал былай алып қарасаңыз, ол дегенің
үлкен мемлекеттік деңгейдегі дүниеге, мысалы, біздің ұлттық рухымыз міне. Осындай нәрселер шын кейде жаның ашиды. Экологиялық апат бұл мына жан-жануарларға да келді. Өткені осы байтақ елімізді мекендеп жүрген қазір аңқұстың барлығы жоқ. Мысалы, мына біздің енді өзімнің өскен ортам, жалпы өмір сүрген ортамыз осы Алматы облысының ең шұрайлы, жақсы мына Еңбекші Қазақ ауданы ғой. Мысалы, баяғыда Қонаев атамыздың үлкен керемет демалыс орны бар еді, мына Бартоғай дегеніміз үлкен. Жаңағы кейін мына канал салынды ғой. Үлкен Алматы каналы міне. Сол жерде мына құстар жыртылып айырылатын. Мысалы, мына ителгі, қаршыға осы кіші құстар деген керемет көп еді. Қазір сол ауыл жаққа барсаң, сол құстардың бірде біреуін көрмейсің. Мысалы, одан кейін мынау адамдардың да жаңағы экологиясы бұзылды дегенім, мына жеңіл желпі ақша табуға, жеңіл желпі жаңа табыс табуға, сонда құмарлығы соншалық. Өзінің елінің байлығын, осы халықтың байлығын жаңағы бір түкке тұрмайтын жаңағы пайда үшін сыртқа жіберу, соны сату деген сияқты бір адамдық қасиеттерден де айырылып бара жатқанымыз ол шындық. Қазір қарасаңыз сол мына кезінде ата-бабаларымыздың бәрі мысалы осы құстың тәңірісі дейді, мысалы мына бүркітті сатпайтын, тек оны баға білетін бір қимас достарына, оның қадіріне жететін адамдарға ғана беретін. Мысалы, тіптен ары кеткенде, мысалы, мынау бұрын ұрпақ өсіру үшін, мысалы, жаңа құда болған кезде құдандалы жақ осы бір әдемі құс үшін, жаңа бір керемет алымыр құстар үшін ғана, мысалы, сол елдің жаңағы құдалығына барып, сондай бір жоралғыр жасайды. Қазір біздің осы уақытта соны бір түкке тұрмайтын тиін тебенге біздің ана балапандарды шырылдатып ұясынан алып, мысалы мына құздың басында содан кейін сол жеңіл желпі тиынға сатып, міне осындай да қазір керемет бір үлкен апат жүріп жатыр. Бұлар сол 90-шы жылдар басталған осы апат. Сол кездерде осы заманның ағымын білген жаңағы пысықай кісілер сол кезде осы мына бүркіттерді кейін біздің осы кәнігі бүркітшілеріміз мына шетелге шығады кейде. Сол кісілер айтып жүреді, мысалы мына Австрияның, Германияның жаңағы осы бүркіт ұстайтын жаңағы сол құсбегілерінде біздің Алатаудың бүркіттері жүр деп. Ол қалай барады? Ойлаңыз міне. Сол кездері сол жаңағы сол жаққа жеңіл желпі тиіммен пайда табуға жаңағы барып, сол жаққа ауыстырып тастап кетеді, мысалы. Сондай нәрселер, ал енді бірақ қазір енді соңғы кездері қансонар жаңа қауымдастығы арқасында бізде сол мына легализация жасап, соның арқасында сол қолда бар қырандарға қазір біз құжаттар жасап бердік. Бұл енді есепте бар. Бұлар өте жауапкершілігі мықты, бұл енді жақсы болды, мысалы. Бұны жаңа кез келгенге біз бере алмаймыз. Одан кейін мына шетел асыруға өте жақсы тосқауыл болды. Мысалы, ана шип салғаннан кейін ол шетелде оны тастап кете алмайды, шетелге өткізе алмайды. Өйткені анау шекарадан өткен кезде ол барлығы жаңағы есептеліп отырады, мысалы. Бұл жақсы. Бұл енді ойлаймын сол мына ұстай алатын жаңағы бабадан балаға жалғасқан жақсы ақсүйек өнерді ұстайтындарға беру керек. Ал енді жаңағы кім көрінген алып жаңағы сатып, қазір мысалы интернетті көбейіп кетті. Не бүркіт сатам деген. Айналайын ау, бабамызда бүркіт сатып байыған ешкім жоқ. Мына қыранның киесі деген керемет. Мысалы, бұны байым деп ешкім ұстамайды. Бұл байлықты өзі алып келеді. Егер оны жаңағындай күн сайын 10 балаңыз болса, кезек-кезек аңға алып шықсаңыз, бұның қарнын ашырмасаңыз, бұны түлетіп, өзінің қалаған аңына түсіріп тұрсаңыз, бұл шындығында байлыққа келетін дүние. Бұл киелі құс керемет енді. Бұның киелігі сұмдық енді. Ал енді жаңағындай торғай құсатып, жолда тауық құсатып, қолға ұстап отырса, ол өте жаман дүние. Сол қолға ұстап отырған сол адамдардың байлыққа кенелгенін көрген жоқ. Кезінде айтқан, біздің бір осы қолында бүркіті бар үлкен бір ағамыз. Ой, бұл әрбір қыстауда, әрбір жерде өз тіршілік жасап жүретін
өте көп емес адамдар бұны көбейтіп қайтесің. Жаңағы, мен ғана жаңағы осында бір күші болып қалайын осы. Бұлардың басы бірікпейді, бір күшілерің ешқашан деген. Құдайға тәубе, басын біріктірді, қазір енді мына Қыран Федерациясы бар, ұлттық спорт қауымдастығы бар, қазір біраз тіршілік істеп жүрміз. Ал енді бірақ біздің бір сол қателігіміз жаңағы сол бір жерге жиналып, бір ауыздан сөзді таратып, жаңағы қатты ұйымдасып, жаңағы бірлікке келе алмай жатқанымыз. Аңшының әлгі әңгімесіне сенбе деген қазақ бекер айтпайды ғой. Бұлар жаңағы ғана 5 түлік алса 30 түлік алдым. Сөзінге менің тазым керемет, менің қыран құсым әлемде жоқ. Әрқайсысы әр жерде жаңағы мақтанып сондай отырғанды жақсы көреді мысалы. Ал енді мына шетелдерде мысалы мына жай кішкентай ғана Австрияның өзінде 430 клубы бар. Бұлар жаңағы мына көбінесе ителге осындай 430 клуб ойлаңыз. Солардың барлығы бір-біріменен байланысып, жаңағы бірінде жоқ құсты екіншісі беріп, тәжірибе алмасып, сосынген осы мына қалай осыны мына табиғатты қорғаймыз? Осында қалай ары қарай осы зиян келтірмейміз деген мәселелерде бірін-бірінде өте жақсы мысалы. А бізде ондай жоқ. Бұларда мына сол мектептің қабырғасынан табиғатты сүйуге, осы мына экологияны сақтауға үйретеді. Бұлардың ең бірінші міндеттері сол. Бұлардың неге аңшылыққа құмар болады? Табиғатты неге бұлар аялайды? Бізде шында да биыл мына президентіміз айтып отыр ғой, шында экологияға өте ерекше мән беру керек деп шындығында. Қарасаңыз, сол кішкентай бала кезден бастап соған үйреткен. Мысалы, бізде қазір қараңызшы, мына керемет бай табиғатымыз шашылып жатыр. Қоқысқа толы. Мысалы, барамыз отты жағып, бірімізді бірін мақтап, сөйлерлер жаңағы ішкенімізді ішіп, қалған сөзге тастап кете береміз. Бұл мына экологиялық сауатсыздығымыз. Міне. Сол сауатсыздықтан біздің мына қыран құсқа деген жаңағындай табиғатқа деген қызығушылығымыз аз. Бұны осы мектеп қабырғасынан кішкентай кезімізден бастап үйрету керек. Ол мемлекеттерде ол әбден жолға қойылған. Ал енді Қытайда 2015 жылы тағы да сол бірінші халықаралық фестиваль болды, тағы да бардым. Ол жерде баяғы өзіміздің қазақтарымыз, сол баяғы жайылып жатқан қазақтар. Бір ауданның өзінде, Шыңғыл деген ауданда 81 күтшісі бар екен. Бір дуылдатып, жақсылап тұрып, осы бір фестивальді өткізді. Содан кейін жаңағы анау ана жақтан құс алды, мынаның құсы ана жақтан алған деп аяқ жағында бүкіл қыран құстардың бәрін ұшырып жіберді оларда. Қазір құс ұстауға оларда рұқсат жоқ. Баяғы өзіміздің сол жаңа ауыз біршілігіміздің жоқтығынан, өзіміздің жаңағы барымызды бағалай білмегендігіміздің арқасы, бірімен бірі жамандап жаңағы өлтірді ана құсты, ананы мына жақтан алды деп, ең аяғында қыран құсты ұстауға болмайды деген заң шығарды. Менің үлкен бір қателігім, менің енді әкемде енді жаңа айттым ғой, бұл кісі енді дін жолында бар өмірін арнағанмен бұл кісі өте мықты күйші болатын. Күйші кісі, бұл кісі жас кезінде аңшылықпен айналысқан. Мына қыран құстардың ішінде ителгі, қаршыға ұстапты менің әкем жас кезінде. Ал енді осының үлкен аталарымыз, менің Бекмырза деген үшінші атам, өзінің бай болған керемет Шоқан Уәлихановтың жазбаларында бар. Ол кісі мына Қытайға кетіп бара жатқан кезде Бекмырза байдың ауылында аялдадым. Жаңағы лауға аталдым деп айтады, өте білімді сондай әңгімешіл кісі екен деп. Сол кісі 200-ге жуық құс ұстапты. Мына бұлға дейін ұстапты ол кісі өзінің қолында. Сонымен аңға шығып тұрғанына бүкіл бала шағаларының айналасының бәріне жаңағы осы аңның қадірін, қасиетін үйреткен адам. Ал енді менің шешем, енді мынау атақты Қожеке күйшінің бұл кісі шөбересі негізінде. Қожекенің ағасы Тілекенің, Тілекеден тарайды менің шешем. Менің шешем 16 жасында ақын қыз деген бүкіл жаңа Текес өңірінде аты жайылған керемет ақын кісі болған бүкіл. Жаңағы. Сосын өте он саусағынан өнер тамған шебер кісі еді. Содан кейін бұл кісі домбырада ойнайды. Және ол ана әкейдің көзінше ойнамайды. Мен бұны кейін күйеуге шыққасын тастап кеттім деп.
ешкім жоқ кезде, сол әкейдің домбырасын алып шертіп отыратымыз бала кезімізде. Содан өте шешен кісет бүгісі. Бір сөзді мақалсыз, мәтелсіз айтпайтын. Менің үлкен қателігім, мен сол кісінің жаңағы кезіндегі айтысқан өлеңдерін жазып алмаппын. Мен сол радиода 20 жыл жұмыс істеп жүріп, сол кісі айтатын маған. Кейін менің тезегіме зар боласың ғой. Мені мұна бәленбай мен айтысқанда мен бұлай деп айтып едім, ол маған бұлай деп айтып едім деп, сол 80 жас өмір сүрді. Сол 80 жасына дейін сол кіммен айтысқан ана кісінің қалай айтысты, өзінің қалай айтысқандарын айтып отырушы еді. Соны бір ауыз өлеңін жазып алмаппын. Көрдің бе? Менің ең үлкен қателігім осы деп ойлаймын. Ал енді біздің әкейдің жаңа мынау аңшылық жөнінде, мынау жаңа құстарды, қыран құстарды баптау, аңшылыққа байланысты қандай әңгімелері бар еді. Міне. Соның бірде біреуін жазып алмаппын. Бір ғана әңгімесі есімде қалыпты. Бір ағайынның дейді, жаңағы нысап қорлығы сонша еді дейді, біз аңға шыққан кезде жаңағы сол буаз аңдарға тиіспейтінбіз дейді. Сосын кейін осы қысқа қанша жаңағы аңның еті керек, соны ғана есептеп жаңағы ауылдан бір 20-30 адам аңға шығатынбыз дейді. Сонда бір ағайынымыз сол аңға шыққанда жаңағы қыруды, аңнан рахат алуды жақсы көретін дейді. Соны әйел екі қабат еді дейді. Сол босанғанша мен келем, аңның етіменен ауыздандырам деп қыста кеткен дейді. Содан қыстай жоқ, көктемде жаңағы ауылдың маңынан өзен ағатын. Өзенге сол кісінің жаңағы өлі денесі келді дейді. Өлі денесі келген кезде жаңағы тек қана басындағы тақиясын ғана тауып алдық дейді. Жаңағы басындағы. Көрдіңіз бе, сонда дейді, қаншама әйелді айтты, ауыл айтты дейді, аңды қыруға болмайды. Жаңағы бармаш осы сапарға деп айтқанға көнбей кеткен дейді. Сол менің өмір бойы есімде қалыпты дейді. Содан кейін біз айналада адамдар сол кәдімгі көз алдымызда тұрды. Мына аңның киесі, аңның кесапаты, жаңағы мына табиғатты қорғау деген өмір бойы менің сол есімде қалды деп отыратын әкетім. Сол әңгімесі ғана менің есімде қалыпты. Көрдіңіз бе? Сол менің қателігім, сол шешемнің сол керемет жаңағы тілге бай, сол шешендік сөздерін, жаңағы айтыстарын ешқайсын жазып алмаппын. Міне, мен өмір бойы менің бір өкінішім осы ғана.